Германияның батысындағы солтүстік Рейн-Вестфалия федералдық жерінің тұрғындары аймақ үшін өте сирек табиғи құбылысқа куә болды. Мұнда 15 минуттай торнадо соққан. Құйыннан Дюссельдорфтан батысқа қарай орналасқан бірнеше елді мекен зардап шекті. Лүй дауыл ондаған ағашты түп тамырмен жерден жұлып алып, 50 шақты үйді қиратқан. Желдің екпіні күшті болғаны сонша үлкен фургонды көкке көтеріп, ол ағаштың үстіне құлады. Табиғаттың тосын мінезінен екі адам зардап шеккен.